Қазақстан құрамасы қысқа олимпиада ойындарына ұшып кетті. Жарыс алдында спортшылар мен жаттықтырушылар бөлек тұрып жеке жаттықты. Яғни карантин талаптары қатаң сақталды. Оларды Қытайға да арнайы рейспен жеткізеді. Осы рейсте конькимен жүгіру, шорт-трек, фристайл могул, тау шаңғысы, шаңғымен трамплиннен секіру және шаңғы қос сайысына қатысушылар бар. Ал шетелде ақырғы оқу-жаттығу жиыннан өткен топ, атап айтқанда биатлон, шаңғы жарысы және фристайл акробаттар Қытайға өз жолдарымен барады. Қысқа олимпиада 4-ші ақпанда Пекиннің ұлттық стадионында салтанатты түрде ашылады. Қазақстан және Қазспорт телеарналары Бейжіңде өтетін қысқы ойындардан тікелей трансляция таратуды 2-ші ақпаннан бастайды. Олимпиаданы біз әрбір спортшы 4 жыл күтті, дайындалып, енді ол әрбір спортшыға қуанышты сәт. Осы олимпиадада жақсы өнер көрсетуге тырысамыз. Жақсы көңіл-күймен, жақсы дәрежемен ораламыз деп үміттенемін. Жаттығымыз жақсы өтті, барлығы ойдағыдай.